Таксистерге жаңа талап бар. Мобильдік қосымшаны пайдаланып, жолаушы тасымалдап жүрген жандар енді еңбек шартынсыз жұмыс істей алмайды. Заң бойынша тізгіншілер әкімдікке де хабарлама жіберу керек болады. Алайына миллион теңгеге дейін күреп, ақша тауып жүр деген такси рөліндегілер енді салықта төлеуі мүмкін. Үкіметтегілердің бұл қызметтегілерге көзі түсіп, табысын есептеп жатқанға ұқсайды. Үкіметтің көзі такси және курьер қызметін атқарып жүргендерге түсті. Айына жарты миллион теңгеге дейін күреп тауып жүр екен ғой, салық неге төлемейді? Таксистердің екінің бірінің шоты блокта ғой. Либо алимент, либо үкіметке қарыз, либо там бұшы зэк, там сондайлар қасы. Каждый водитель либо ашып жүрмейді ғой. Ашпайсыз ғой сіз дейін? Жоқ, мен үшін ашып жүрмейді. Бұл ретте курьерлердің де айтары бар. Өзіміздің отандық программа ойлап тапқан дұрыс деп ойлаймын мен. Бізде мысалы қаншама айтишниктер бар ғой. Налог мен дұрыс емес деп ойлаймын. Ең біріншіден мен айына табатын, өзім табатын 5-6 мың теңге оны халыққа үкіметке беретін мен не істеймін. Өзіме қалу керек қой. Салық деген сөзді естіп ақ такси және курьер қызметкерлері шошып жүр. Ал мемлекеттік кірістер комитеті бағасы удай табыс тауып отыр, салықты төлесін деді. Ол нақты бір айдағы тапқан табысынан ғана төлейді. Мысалы, ол айына 500 мың теңге таппайды, 200 мың теңге тапсын, 300 мың теңге тапсын, мейлі сол табыстан ғана төлейді ғой. Ол табыстан 1% мөлшерінде ғана салық төлейді. Компания, ары қарай оператор осы жеке азаматтардан кәсіпкер ретінде тіркелгеннен кейін салықтарын ұстайды. Зейнетақы қорына, міндетті сақтандыру медициналық қорына сияқты сондай әлеуметтік аударымдарды аударып отырады. Табыс салығынан бөлек зейнетақы және медициналық сақтандыру қорларына елдегі ең төменгі жалақы 70 мың теңгеден аударасыз. Бұның барлығын платформа жүзеге асыруы тиіс. Біздің айтып отырғанымыз елдегі ең танымал шетелдік жүйе. Ал бұл жұмыстың барлығын жүзеге асыру шетелде отырған әкімшілерге емес, біздің елдегі такси парктеріне жүктеледі. Олардың салығын таксопарк төлейді деген мәселе кішкене бізді біраз тупикқа қойып отыр. Салықтың ақшасын санау үшін мен оның бүкіл толық доходын біліп тұруым керек. Қанша ақша тапты, қанша пайдасы түсті, оны біліп тұрып жаңағы 1%-ын санап шығаруым керек қой. Оның ішінде наличкамен алғанда ақшасы бар. Оны бәрін тексеріп қарап отырғанға маған үлкен штат керек. Былай қарап отырсаң, ол автоматты түрде саналмайды. Оны бөлек-бөлек әрқайсысын санау керек. Шымкенттік Садияр Тергозин бұл платформа табысымның 30%-ын алып қояды деп налып отыр. Салықты да солар төлесін деп ызалы. Не деген процент? 23% болған кім рұқсат беріп отыр мысалы? Ал ол 23%-ның үстіне тағы салық кіргізетін болса, бұл жерде өте дұрыс емес жағдай болады деп ойлаймын. Айлығы айлығына жетпей жүрген тиынды тиынмен құрастырып, ол негізі таксистің жұмысы оңай емес. Ақшаны күнделікті бейтіп жинап бір іске жарату деген ол өте қиын нәрсе да. Оны енді таксовать еткен адам түсінеді. Қазір елде 453 мың адам жұмыссыз деп тіркеліпті. Ал шетелдік платформаға тіркелген такси курьерлердің саны 500 мың. Сонда мемлекет олардың барлығын жеке кәсіпкер деп тіркеп, халқымыз толық жұмыспен қамтылған деген статистика жүргізгісі келе ме? Платформалық түрде жұмыспен беретін компанияларда істейтін азаматтар ресми түрде жұмысшы ретінде тіркеледі. Оларға заңға сәйкес, яғни зейнетақы, әлеуметтік төлемдер жүргізілетін болады және де жұмыс өтілі есептелетін болады. 2025 жылы жаңа салық кодексі қабылданады. Сол кезде толық заң жүзінде күшінде енуі мүмкін. Әзірге ешкімді ешкім мәжбүрлемейді, яғни бұл пилоттық жоба және ерікті түрде жүргізілетін пилоттық жоба. Азаматтар түсіну керек, толық күшіне ол енуі мүмкін, егер де пилоттық жоба өзінің сәттілігін көрсетіп жатса. Дегенмен индустрия министрлігі мобильді қосымша арқылы жұмыс істейтін такси жүргізушілері тасымалдаушы компаниямен еңбек шартын жасасуға міндетті деп мәлімдеді. Бұл салық төлеуге міндетті емес, осылайша жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы байланыс заңдастырылады. Ақбөпе Тәңірберген, Қобланды Түгенов, Еуразия 1 арнасы.